Қалды ма, не? Қалайсыңдар? Сәлем! Иә, кешегі видео сияқты бүгін біз тағы да жаттығу жасаймыз. Иә. Иә, жаңа мен көрсеткен сияқты қылып барлығымыз парақтарға орындаймыз. Бізге керек екі маркерден, фломастерден керек болады, иә. Ал кеттік онда, бастайық. Асықпаймыз, әдемілеп сызып шығамыз. Кән, маркерлерді қолға аламыз. Бізде бұл жаттығу екі қолмен де бірдей жұмыс істеуге арналған жаттығу. Ә, Бүйтеміз, ә? Иә, осылай. Кән, Қисық балшық болмаса не сияқты. болады. Уа. Әй, Уа, өзіңдікін сыза бер, қоя бер. Әй, главный сызып жатыр, әне. О, Альфия қыз әдемі сызып жатыр, Альфия. Әдемілеп сызып жатыр, сызып жатыр біздің балдар. Біттім. Біттің бе? Кәні? Біттім. О, біздің Нұрали, ой, Нұралидің сызығын қара. Нұрали істесе. Балпик әдемілеп сызып аяқтап тастады, Балпик. Енді не істейміз? Балпик аяқтады ма? О, Балпик, кән, көтеріңдерші, кән, не істедіңдер, көрейікші, кән. Ойбай. Кән, көтеріп көрсетіңдерші. О, о, мынаны қарасаңдаршы, мынандай керемет көріппендер. Иә, бұл баламыз біздің 4-те. Жарайды, келесі жаттығу. Парақтарын қойыңдар, келесі жаттығу. Асықпа, Раяна. Қазір мен өзім берем парақтарды. Мына парақты ал. Сен мына парақты ал. Иә. Енді бұл парақтарың сендердің жылжуы мүмкін. Барлық ептеріңді салып, жаңағы екінші сызық бар ғой, иә? Иә. Екінші сызық сияқты қылып сызып шығамыз. Енді осы жерде әдемілеп сызады деп Қиын. ойлаймын енді, иә, қиындау. Кеттік ал, көрейік. Ә, қандай еді, қандай еді? Әне, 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 Балфик сызып жатыр, әне. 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 Қызыл болып кетті менікі. Ештеңке қылмайды, сыза бер. Бітіреді. Сыза бер. Иә. Сызып жатсыңдар ма? Е, Балпик, не істедің сен? Не істедің? Ой, сен вообще сен де қатырып жатқан жоқсың ғой. Енді. Аха. Иә, мынаны астыға қарай апар, мынадан мынаған апарасың да, мынадан мынаған алып келесің. Апай. Жоқ, жоқ, ана қолыңды астында, астына қой. Мынаны мынаған қой, мынаны мынаған қой. Иә, сен мынаны былай қарай сыз, Не қамай? Иә. А, түсіндім. Ананы астында, астына сыз. О, міне, міне. Міне, міне, Раяна, Раяна сызды. Осылай сызамыз. Мен тағы істейін деп жатырмын. Жақыннан бастай берейін ба? Сен радуга сала бер. Кемпір қосақ сала бер. Папа, мен тағы Кәне, Альфия, сен неғып тоқтап қалдың? Так, мынаған ұста, мына қолды. Мынаны мына қол, мынаған ұста. Иә? Енді мынаны бері қарай, жоғары қарай әкел, мынаны төмен қарай апар. Мынаны айналдырып мынаған әкел. Иә, мынаны төмен қарай апар, мынаған апар. А, иә, осылай жалғастыра бер енді. Түсіндің бе? Иә. Кәне, Райча. Миың ашып қалды ма? Ә, Қиын екен. Қиын ба екен? Папа, мен тағы істейін деп жатырмын. Иә, сен істей бер, сен көп қылып істей бер. Сенің әрбір істегенің мощный жұмыс болады. Мә, қарасаңдаршы мынаны. Өлі, Не анау деген жұмыс? нүкте қойып жатыр ғой. Иә, сол нүктеге қазір жасап шығайын деп жатыр, әне өзі. Әне. Нүктеге жасап жатыр, нүктеге. Нүктеге жасап жатыр. Болды ма? Болды. Санадыңдар ма? Істедің ма? Папа. Қазір мынаны Раянаға берейік, қиындау, иә? Қазір айтам. Нүкте. А, Мынау Альфияға, мынау Балпикке. Альфия, сен Не бітсе ол ананы сонда? сызып. Бітсе, Альфия. Не Так, мынау? қазір бүйтеміз. Анау маркерлерің бар қолында? Иә. Сен қоңыр маркерді алып ал. Балпик, сен кән, қоя тұр. Сары маркерді ал. Нұрали, Нұрали болды. Сары маркерді ал, мынаны біреусін қой. Альфия, сен көк, фиолетовый маркеріңді алып ал. Сөйтеміз дағы, мынада әртүрлі нәрсе бар ғой. Мысалы, Иә. мынада тесіктер тұр, иә? Аха. Мынада тесіктер бар. Мынада Балпик, тыңдап ал. Мынада мынандай нәрселер бар, иә? Иә. Осылар қанша екенін санаймыз. Мысалы, мынада қанша кедергі бар. Сенде, Раяна, қанша кедергі бар, санаймыз. Мынаның бәріне маркермен точка қой. Точка қойып отпасаңдар, Қайсысын санағандарың білмей қаласыңдар. Ал кеттік. Тез тез Точка кім сан? қоямыз ба? Иә, санап. Бір, Иә. екі, Иә. үш, Бояп, бояп сана. 5, 6, 7, Жоқ, Раяна, мынадағы сана, мынадағы точка. 10, Мына барлығы ба? 11, 12, 13, 15, 16, Ей. 17, 19, 40, 46. 46-дан бірақ шықтың ба? Сонда анада 46 точка бар ма? 6, 4, 46 точка. Өзі мынада 8 ақ па, 10 ба, сондай басынан санап көрші. Нұрәли. 1, 2, 11, 3, 12, 5, 14, 15, 6, 16, 7, 17, 8, 9, Альфия жақсысың. 10, 20, 21, 22, 12, 23, 24, 13, 15, 16, 17. 17 ме екен? Молодец. Қанша екен сенде? 25. 25. А, Раянанікі көп. Көп. Санасай, санасай енді. Тез тез қолмен санай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 деп санаймын. Мен әлі былай бастыра беремін. Папа, мен былай бастыра беремін. Сыза бер, иә. 25 бана. Альфия, мынаны қолыңа ұсташы бүйтіп. Екі саусағыңмен ұстап көрші. Мынаны. Иә, екі саусағыңмен ұста. Екі қолыңның саусағымен. 23, 24, 25, 26, 27, Былай ұстайсың да, ортасына допты қоясың. Бір саусағыңды қой. 30, Мен көрсін. Бір қолың, бір саусағыңды шығар бүйтіп. Иә. 32, Енді ана қолыңды әкел. Ана қолыңның саусағын үстінен қой. 30, Иә. Енді айналдыр қолыңнан. Қолыңнан допты айналдыр. Ей, ей, ой, Мен ой. тағы істейін деп жатырмын. Иә, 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 міне, міне, міне. Альфия осылай. Көп істеші осылай. Осы жаттығуды істейміз. Балпик, қара. Раян, Альфия әпшеге қарашы. 41, Осылай істеші ананыңмен. 42, 43, Иә, солай істе. Істей бер. Емес, емей. Істейсің, істей аласың. 45, Сенің қолыңнан бәрі келеді ғой. 46, Құлағым. Болады, ештеңе келмейді, құлай берсін. Мен Қанша екен, Раяна? Жарайды, таста, болды. Сен ең көбі ғой. 52. Жарайды, ана қолыңды былай ұста жаңағындай. Бір қолыңды соз, бір саусағыңды қой. Иә, енді ана саусағыңды үстіне қой. Бүйтіп айналдыр енді. Жо, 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 жо. Альфия, көрсетші. Ә. Папа, қара, мен былай О. істеп. Аха. Иә, бүгінге осы жаттығулар бізде аяқталды. О, шиқылдатты. Давайте кеттік па? Иә. Басқа нәрсемен айналысамыз, иә? Пока. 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 Балпик. Пока. Пока.